солтүстік қазақстан облысындағы шағын елді мекендердің тұрғындары қала немесе аудан орталықтарына асыға көшіп жатыр жол мен судың өзін айтпағанда ауылда істейтін жұмыс оқитын мектеп барып емделетін аурухана жоқ тек қырықтан асқан азаматтар ғана елде қалуда өңірде осы уақытқа дейін 63 елді мекен жойылып ауыл мәртебесінен айырылған первую очередь упразднялись села с нулевой численностью ең бірінші кезекте адамдар мүлде тұрмайтын ауылдар жабылды елді мекендерді дамыту үшін облысты кешенді түрді әлеуметтік экономикалық дамыту жағы жоспарланған ол бойынша 300 ауыл модернизациядан өтуі тиіс Бұндай жұмыстарға жыл сайын 17 миллиард теңге бөлінеді айта кетейін 635 ауылдың 123-ші саны 50 адамнан аз ондағы халықтың жалпы санынан үлесі 0,9% немесе екі адамды құрайды қазір солтүстік қазақстан облысында 600 жүзге жуық ауыл бар 123 елді мекенде халық саны 50 адамға да жетпейді бұл аз десеңіз 2019 жылы ауыл мәртебесінен айырылған янцина ауылында тек бір адам ғана тұрады